Армысыздар, ардақты ағайын, эфирде жаңалықтар, студияда Жадыра Серікқызы және сурдо аудармашы Айгүл Жұмашқызы. Еліміздегі білім ұяларында мектеп бітіруші түлектер үшін соңғы қоштасу кеші ұйымдастырылды. Талдықорғандық мыңнан аса оқушы ішінде кешегі кеш мәңгі есте сақталмақ. Солардың 23-і алтын белгісін ақтап мәртебелері биіктеді. Жылдағыдай Мұхтар Арынұлы атындағы номер 24-ші мектеп орташа бал көрсеткіші бойынша бірінші орында. Ал жоғары 123 балды номер 4-ші мектептің түлегі алды. Үздік білім ұжымдарын шаһар басшысы Бағдат Қарасаев өзі барып құттықтап, әсем де әдемі кеш. Мектеп бітіруге үшін әр түлек өмір тарихына алтын әріппен жазып қояр анық. Айша Камелханда білім ұясымен қоштасады. Жас түлек кеш басталмас бұрын мектеп үшін тағы бір аралап көруді жөн көрді. Сан мәрте өзі жүріп өткен достарымен, ұстаздарымен талай аман саулық сұрасқан зал ортасына аялдап өткенде еске түсірді. Дәріс алған сыныптардың біріне кірді. Бірақ бұл жолы үстінде мектеп формасы жоқ. Әдетте у-шу боп тұратын кабинет іші жым-жырт. Айша оралмасқа кеткен күндерді көз алдынан өткізді. Бұл менің ана мектебім. Мен өз анамды қалай жақсы көрсем, осы өзімнің 11 жыл бойы білім алған мектебімді сол анам сияқты жақсы көрем. Білім берген ұстаздарыма мың алғыс айтамын. Айша оқитын нөмір 4-ші мектеп ұбыты қорытындысы бойынша шаһардағы алдыңғы 5 үздік оқу орнының қатарында. Білім ұясында қаладағы ең жоғары 123 балды жинаған Зарина Төлегенова оқиды. Бір шәкірттің жетістігі бүкіл білім ұжымының абыройын тасытты. Түлектермен қоштасу кешінде оқушы да, оқытушылар да көңілді. Барлық құрмет, барлық сый қызғалдақтай құлпырған қыз жігіттерге. Олар бұл кешті ұмытылмастай өткізгісі келеді. Ал сынып жетекші ұстаздардың жүректері толқып жүр. Әр оқушының бейнесі, әр оқушының қылықтары барлығы да көз алдында. Мен осы балаларымды мақтан ете аламын. Сыныбымда алтын белгіге бітіріп жатқан екі оқушым бар. Бұл енді басқа мектептің кеші, атақты 20-шы лицей. Білім шаңырағын 48 бала бітірген. 26-сы ОБТ-дан 100-ден жоғары бал жинаған. Екі оқушы білім сынағынан босатылған. Олар халықаралық ғылыми жобалар жарысында жеңімпаз атанғандар. Енді шәкірттер өзі қалаған оқу орны мен мамандығына түсуге жол ашық. Корея Республикасында Тэджон қаласында өткен халықаралық ғылыми жоба байқауында 3-ші орынды жеңіп алдым. Мен Астана қаласындағы Евразиялық университетке түскім келеді, логистика мамандығын таңдап отырмын. Ал 24-ші лицейдегі мектеп бітіру кеші де әсерлі өтті. Әдетте кітаптан бас алмайтын дарынды шәкірттер Ханзада мен Ханшайымға айналған. Жұптасып биге басты. Қаумалаған ата-аналары көріп мәз. Ерекше айтып кететіні білім ұясының жұлдызы жылдағыдай жап-жарық. ОБТ қорытындысы ұжымда өзгелерден даралап тұр. Орташа бал көрсеткіші 110. Түлектердің жетістігі қаланың білім беру деңгейіне де айтарлықтай ықпал етеді. Былтыр 81-де 3 пайыз болса, биыл 83 балға көтеріп отырмыз. Енді ол енді біздің ұстаздарымыздың жұмысы, оқушылар өздері талаптанып, жұмыс істеп, дайындалып деген сияқты көрсеткішіміз биыл өсті. Қалайша қияды, ұшырса ұясы, жүректер арманға толған түлектер. Кеште инемен құдық қазғандай 11 жылды оқу бір жапырақ қағаз аттестат болып қолдарына табысталды. Оларға осылайша үлкен өмірге жолдама берілді. Мұхит Тоқтасын, Айдос Қалиев, Жетісу арнасы, Талдықорған. Ақжол саған жас түлек деген ағынетпен Жамбыл ауданында мектеп бітірушілерге шөтті. Ұзынағаш ауылындағы мәдениет үйі алды, әсем безендіріліп, түлектер түгелімен алаңға жиналды. Батырлар мен ақындар еліндегі биылғы жас түлектердің салтанатты мерекесі жайлы толықтырып тілшіміз айтып берсін. Жамбыл ауданындағы мектеп бітіру кеші әдеттегіде әдемі мазмұнды композициялық қойылыммен басталды. Оқушының мектеп табалдырығын аттағаннан бітіргенге дейінгі 11 жыл кезең келісті көрсетілді. Түлектер аманат айтылып, сан түсті шарлар әуеге ұшырылды. Керемет көңілі басталған салтанатты шарада кіші сынып оқушылары түлектерге би арнап аудан әкімі құттықтады. Білімді болу деген жаңалық ашуға қабілетті болу деген екен ұлы ғалым Әл-Фараби бабамыз. Біз сіздерден жаңалыққа жаны құмар, әлем өркениетіне жақын, озық ойлы жастар ретінде үлкен үміт күтеміз.
мәңгілік еліміздің беделін асырып, бейкін, бейгін белестерге жетелей беріңіздер. Игі тіліктен соң 8 озат түлікке алтын белгі төс белгілері тапсырлып, 9 халқаралық ғылыми жоба жеңімпаздарына аудан әкімінің алғыс хаттары табысталды. Жалпы бұл Жамбыл ауданда 981 оқушы мектеп бітірді. 620-сы ұлттық бірыңғай тестке қатысып, орташа 71.1% ұпай жинады. Күн райы қолайсыз, жауын нөсерлетсе де жиылған жұрт алаңынан алыстамады. Өмірге жаңа қадам басқан қыз жігіттердің қуанышына ортақтасып, қошемет білдірді. Жастар болса, жауынға қарамай шаттана билеп, бір-біріне ақ тілек арнады. Алланың бірі сондықтан бүгін өте бақытты күн бізге. Барша осы семірге бітіріп атқан жас түлектерге тек қана сәттілік тілейміз. Денсаулығы мықты. Көк нұрын төккен кеште өнер жұлдыздары ән салып, салтанатты кештің сәнін келтірді. Жайзрайсай Васипа Мирешка, Жетісу телеарнасы. Жалғастырамыз. Биыл медицина қызметкерлерінің төл мерекесі 19 маусымға тұспа-тұс келді. Осыған орай Нұр Отан партиясының облыстық және қалалық филиалы өкілдері облыстық балалар ауруханасының денсаулық сақшыларын құттықтады. Бүгінде емдеу мекемесінде 200-ден аса маман жұмыс істейді. Олардың 24-і дәрігер. Ақхалаттылар еткен еңбегіне қарай жемісін көріп жүр. Мәселен, биыл осы мекеменің 8 қызметкеріне пәтер кілті табысталды. Ал мереке иелерін құттықтай келген Нұр Отандықтар медицина саласына сүбелі үлес қосқан 10-нан аса қызметкерге партияның алғыс хатын берді. Марапаттау соңы концерттік бағдарламамен жалғасты. Барша медицина қызметкерлерін төл мерекелерімен құттықтаймын. Барлық медицина қызметінде жүрген азаматтарға тек қана денсаулық тілеймін. Денсаулық тілей отыра барлығына бақыт, семьяларында, отбасыларына бақыт және де жұмыстарында жеміс тілеймін. Өтенай дәрігерлік амбулаториясының учаскелік терапевті мықты денсаулықтың құпиясын біледі. Дәрігер Ажар Байғазинованың еңбек өтілі 10 жыл. Осы жылдар ішінде талай жанды емдеген ол барлық дерттің дауасы күнделікті шынығу мен жақсы көңіл күй дейді. Терапевт Ажар Байғазинова күніне 25 науқас қабылдайды. Алдыңа келген әр адамның тілін табуда маңызды дейді дәрігер. Өйткені білікті маман медициналық білімнен бөлік адам жанын ұғынуы керек. Ажар ақхалатлардың мамандығын алғашында өзі таңдамаған, туыстарын тыңдап түсіпті. Алайда колледжді аяқтаған соң дәрігер болам деп Семейдегі медициналық институтта оқиды. Дипломын қолына алғалы бері туған жеріне келіп, халық игілігі үшін еңбек етіп жүр. Жұмысымызды оңай деп айта алмаймын. Адамның өмірі денсаулығына жауапты болған соң артылар жүк ауыр. Сондықтан ең алдымен жұмысыңа деген махаббат болу керек. Маған адамдарды емдеген ұнайды. Ауруынан айығып кеткен жандарды көргенде қуанамын. Терапевт дәрігердің жан-жақты білімі болуы тиіс. Себебі диагнозды дұрыс қою науқастың аяқтан тік тұруына алғашқы қадам дейді Екатерина Нью. 5 жыл бұрын жүрек жетіспеушілігіне шалдыққан ол түрлі емханаларға барып ем алады. Алайда денсаулығы нашарлай береді. 1 жыл бұрын Өтенай амбулаториясына келіп, Ажар Байғазинованың қабылдауында болады. Терапевт Астанадағы кардиологиялық клиникада емделуге кеңес беріп, отаға қажетті құжаттарын жинауға көмектеседі. Ауруынан айыққан Екатерина Нью дер кезінде көрсеткен көмегі үшін дәрігерге риза.
Ажар Жангазовна очень внимательно. Ажар Жангазовна әр науқасты өте ұқыпты, әр кәсіби деңгейде қарайды. Қабылдауда болып кеткенен кейінде, емдомды толық алып біткенше бізді бақылауында ұстап отырады. Телефон соғып, кеңесін айтып, үйге келіп тұрады. Үнемі дәр-дәрмектерін қалай әсер ететінін де сұрап алады. Сосын емді соған қарап отырып жалғастырады. Өз науқастарына зейінмен қарайтын мұндай дәрігерлерді күнде кездестіре бермейсің. Ажар Байғазинованың жұмыс кестесі тығыз. Түске дейін науқастарды кабинетінде қабылдаса, түстен кейін үйлеріне барады. Күнделікті емделушілеріне үміт сыйлайтын дәрігер, барлық дерттің дауасы күнделікті шынығу мен жақсы көңіл күй екенін үнемі айтып отырады. Тоғжан Жалғасбекқызы, Айдос Қалиев, Жетісу телеарнасы. Әзірге осы, назарларыңызға рахмет. Мен өздеріңізбен 20:00-дегі қорытынды жаңалықтарда қайта қауышамын.